Bakar edim gözünge bala kezdен аққұла. Ән көбелеп маңайды асып жатасың, ақ моншақтан аспанға шашу шашып жатасың. Сенің келіп жағаң ол анам талай суалған, сенің келіп жағаңа әкем атын суарған. Айналайын аққұла асыр салған жағаңда, сенен асқан аруды әлемнен табам ба. Бәкір Тәжібаев 1926 жылы 15 мамырда Ақтөбе облысы Байғанин ауданы Ақбұлақ ауылында дүниеге келген. 1941 жылдан бастап Темірдің педагогика училищесінде оқып, қазіргі Мұғалжар газеті редакциясында аудандық комсомол комитетінде қызмет істеді. 1950 жылы Алматы театр сурет училищесі жанындағы киноактерлық бөлімді бітіргеннен кейін бірталай жыл Жамбыл, Шымкент облыстық театрларында актерлық шеберлікпен шұғылданды. 1958 жылы Абай атындағы Қазақ опера және балет театрында әдеби бөлімнің меңгерушісі болып істеген. 1974 жылдан бастап тікелей шығармашылық жұмыспен айналысты. Бірнеше жыр жинақтарының, кең тараған әндер мен ән мәтіндерінің, драмалық шығармалардың авторы. Оның Жас дәурен, Ақбұлақ, Әппағым-ау әппағым, Гүлсің-ау тағы басқа әндері бар. Оның өз орындауындағы әндері мелодия фирмасына күйтабақ болып шықты. 150-дей ән мәтінінің авторы. Ақынды қанаттандыра бар жағдайын жасаған Құдай қосқан қосағы Сапаркүл апай Бәкір Тәжібаевқа 15 жасында қосылған екен. Кәмелетке толмаған жас қызды алған үшін Бәкір ағайды соттамақшыда болған, бірақ достарының араласуымен аман-есен құтылады. Біздің алтын қорымызда сақталған 200-ден аса әндердің ішінде шоқтығы биігі Әлия әні. Бұл әннің авторлары Сейдолла Бәйтереков пен Бәкір Тәжібаев болатын. Алғаш рет Роза Рымбаева орындаған бұл ән халықаралық ән фестивалінде Гран-при сыйлығын жеңіп алды. Сөйтіп әншіні, әнші әнді дүние жүзіне паш етті. Қобда нева суларын сүйіп өскен, әсем гүлін құшаққа жиып өскен, жиып өскен, жиып өскен. Аққу құстың бейне бір баласындай, сұлу сазды жастықтың күйін кешкен, күйін кешкен, күйін кешкен. Бәкір Тәжібаевтың «Қараторғай» атты новеллалар жинағы, одан кейін біздің «Роза» очерктер жинағы мен «Сахна жұлдыздары» атты портреттер топтамасы, «Балбұлақ», «Ән дәурен», «Жүріп келем», «Дала жолдары», «Жыр жолаушы» атты жинақтары өз кезегінде көз тірісінде жарық көрді. Туған топырағының қасиетін бойына дарытқан Бәкір Төлеуұлы, Ескендір Хасанғалиевтің «Әдем-ау», Алматының алмасы, «Елігім еркем», «Ауылым әнім», Нұрғиса Тілендиевтің «Ақ құсым», Кеңес Дүйсекеевтің «Қарагөз», Сейдолла Бәйтерековтің «Әлия» әндеріне өлең жазса, өз әндерінде біздің алтын қорымызға жазып қалдырды.
Бәкір Тәжібаевтың Жаслан атты ұлы, Гаухар атты келіні мен Әлия атты немересі бар. Әке тәрбиесін бойына сіңіріп өскен баласы да өнерге жақын. Атасына еріктеген немересі Әлия да фортепианода ойнап ән салады. Біз тамылжыған әсем әндерімен сырға толы жыр маржандарын халқына рухани азық етіп қалдырған біртуар дарын иесі, арқалы ақын, сырбаз сазгер Бәкір Тәжібаевтың шығармаларының дәуір үнімен үндесіп, талай ғасырға жететініне сенімдіміз. Мәңгілік тақырып махаббат дейтін болсақ, тыңдаушының жан дүниесіндегі құпия сырды нәзік сезіммен тербетіп, теңіздей толқытар әнімен, жырымен, туған халқымен бірге жасайтын тамаша суреткердің еңбегі әлі де талай әңгімеге арқау болары сөзсіз. Айнымасқа тағдыр қосқан, қос едің ғой, кең далаға бауыр басқан. Аяздарда туңбайсың ба бос торғайда,